Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарсақ, алынбайтын қамал жоқ. Оралдағы орталық стадионда бас қосқан арба қоғамдық бірлестігінің мүшелерінің ортақ ұстанымы осындай. Бірлестіктің құрылғанына 5 жыл толуына орай өткен марафонда олар арбамен жарысқа түсіп, спорттың нысана көздеу және дарт сияқты түрлері бойынша өзара шеберлік байқасты. Арбаға таңылса да, арыны зор жандармен осы өңірдегі тілшіміз тілдесіп қайтты. Қайрат Нұғымановты көпшілік нағыз 8 қырлы бір сырлы жігіт ретінде таниды. Болашақта бағдарламашы мамандығын меңгеретін жас қолы қалт еткенде ұялы телефондарды жөндеумен айналысады. Керексіздей көрінетін кез келген нәрсені пайдалы іске жаратумен қатар дойбымен шахмат ойнағанды да жаны сүйеді. Қайраттың тағы бір қыры ол арбада отырып билеумен кәсіби түрде айналысып жүр. Жетістіктері де жетерлік. Большая мечта. Менің ең үлкен арманым ол қайтсемде аяғыма тұру. Шіркін өз аяғыммен жүріп тұратын, өз еркіммен қозғалып жүгіре алатын күнге жетсем ғой деймін. Адамдардың өз денсаулығын күтіп, мүмкіндіктерін бағалағаны дұрыс. Кейде түсімде жүріп жүремін, ал оянғанда олай емес екеніне көз жеткіземін. Қазір облыста Қайрат секілді 800-дей адам арбамен жүріп тұруға мәжбүр. Алайда өмірге құштар жандарды өзіне деген сенімі қала берді, асқақ арманы әргез алға сүйреп келеді. Бұл ретте осыдан 5 жыл бұрын құрылған арба қоғамдық бірлестігінің қолдау көмегі зор болды дейді шараға қатысушылар. Жаңадан осы қиындыққа түскен адамды көрдік па, осы үйлеріне барып көмек көрсетіп сөйлесіп, сосын бүкіл қандай нелер көмек көрсетіледі, қандай жағдайлар жасалады, соның бәрін айтып өз құқығымызды қорғау жөнінде бірталай нелер бәрін айтып түсіндіріп, сөйтіп сондай көмегімізді көрсетіп, содан кейін мен айтамын, осы Гүлмираскамен мен де сондай жағдайда болдым. Егер ол кісі келмегенде мен әлі де 4 қабырғаға қамалып өзімді өзім түрмеге қамағандай болып жатар ма едім деп ойлаймын. 2009 жылы біз өз қызметімізді бастаған кезде қайсыбір санитарлық нормалар былай тұрсын пандус дегені не екенін де білгенін жоқ көбі. Ал қазір қаладағы нысандардың 40% қол жетімді біз үшін. Бұл да үлкен жеңіс. Қазір қалада инватаксилердің жұмысы жолға қойылған. Жастардың жұмыс орналасуына жағдай жасалып келеді. Осы бірлестіктің қолдауымен 15 адам тұрақты жұмыс тапты. Ең бастысы мүмкіндігі мол жандар үнемі спорттық шаралардың бел ортасынан табылып жүреді. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Мырзағалиев, Қанат Махмутов, Оралдан.